Barcha qonaqlarimizga jani ermarte xush kelibsiz deymiz. Silvorlarimizga o'tirib olay qizlar. Kelin kevlerimizni kuttirib qo'ymay, restoranimizga yetib keldi. To'yimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum, söz basıp toy başlayır. Jastarımızı hürmetine kol şapalaklar da yapayımız. Yoş. Azamat hem de Gülay'ın bahtlı bolsun degiler. Hemimiz birgelikte katıra kol şapalaklar da yapayımız sizler. Rahmet, al aziz mimarlarımdan kol çapalağınız, sıkkını sünnet toyu koşar aydın kol çapalak. Azamat hem de Gülayım, künde turmuz kurup atırgan jok, toyun beri batırgan jok. Kudak alesek ömüründe bir mertebe olup atırgan toy. Jastarımızın hürmetine, hemimiz bir gelikte, kat... Rahmet, berşe mimarlarımızga, öz minnettarlığımızı bildiremiz, silvorlarımızga oturup alayık. Azamat, Gülayım, hoş gelip sizler bahtlı olunlar deyimiz. Köl içinde, iki akku, sınsı, pärin tarasadı. Bu dünyada hemen erse, jubim. Mimarlarımız, silvorlarımızga oturup alayık toyumuzun resmi bölümün gene de devam ettiremiz bugünkü toyumuzda. Azamat hem de Gülayım'nın jastar toyun. Özürdün acayip tileklerimin, patiya dualarımın aşık tip şerilip bir uçun ortamızga kelin kevlerimizin anaların, jasıl köllerin, murunduk ata anaların mürat etip kalamız. Marhamat, jasıl köyün ağılarımız, Azamat'tın ağıları, Fukarbay ağamızdı, Abat ağamızı ortamızga mürat etemiz. Azamat'tın anası, toy... Apamızdı hem de anası Rayhan apalarımızı ortamızga mürat etip kalamız. Jastarımızın murunduk ata iğneleri ötep bergen hem de gözdallardı da ortamızga acayip bir kol şapalaklarınız saz sohbetler aslında mürat etemiz. Marhamat jastı göller analarımız ortamızga kelemiz. We'll be right back.
Salamatlıyız. Al. Kudagalaylarımız hoş gelipsizler. Toy iyeleri toylar oğun bolsun. Burunduk atanalar, burunduk kızlar oğun bolsun. Atamın izatın deregi, şadlığının keregi, ısınlay yolu toy eken. Dasturhanın jayılsın, dostların üyge jiyılsın. Jiganın toyga buyursun, degen bir olu söz eken. Oldu uyağa, kızı kıyağa konduru, her bir atana şun, parzi narse sol eken deydi. Sol aytkanday biriniz oluğunuzu uyağa. Biriniz kızınızı kıyağa kondurup, Nöküs kalasının acayip payızlı restoranlarının biri bolgan Sultan Saray restoranına bärşe jakınlarınızı jinap, şahsine toy basla batırsılar. Toylarınız toylar kalasın, jaslarımız baktılı olsun deyimiz. Al endi, azır körüp durman iki tereptinem, jaslı gün ağalarımız kelip oturgan eken toyumuzga, analarımızdan ruhsat bolsa birinci tilekti, jaslı gün atalarımız baslap berse. Endi, su jerde Gülcahan apamızın jaslı gönü, Bukarbay ağamız, hem de Abat ağamızga hoş gelipsiz deyimiz. Salamatlıyız. Yaxşı, yaxşı. Toy iyeleri birinci Kuda ağalarımız, şaslı güllerimiz silek aytsın deyip atırıp da al kudalarımız hoş gelipsiz deyimiz. Kız verip kız alısqan, merike toyga barısqan, ısınday ulu toy günü kuşağa açıp tapısqan, jaslı güllerimiz hoş gelipsiz. Gülayim kelinimizin ağaları, jaslı güllerimiz, Seydullah ağamız hem de Murat ağalarımız. Marhamat acayip toy tüleklerimizin toyumuzu aşık deyip şerallah beresiz. Marhamat. Mine rahmet en Allah Teala bergen mine ol bor kız bol aytıw turmuş qurup atır mine Gülayim. Gülayim kızımızın kegen jerin, Kudayım jaksı bolgay, baktılı bolgay, Allah Ta'ala Kudayım tastay batıp suday şingay, ömür yoldaşı men özünü önüp Allah Ta'ala hemişe aman bolgay, Rayhan menen Gülcahan ıslardın ıratın görüp Kudayım hemişe aman otırgay, Allah Ta'ala ıslardın jaksı net toylarına gelip, hem vaqta kudalıqımız mın yıllık balıp katınızı bergeniz Allah Ta'ala, rahmet Allah Ta'ala Kudayım, sağ salamat bolgay. Hürmetli konaklar, mimanlar, minikeyi bugün Azamat binin Gülayım kızımızın bakt toyu vardırken iki, üç günden beri tilek aytıp atırmız. Birinci su jasarga aytılayın degen tilegim al. Azamat Gülayım baktlı bolun. Minikey ömürlük ak jollarga tüsüp atsar, şanırklarınız büyük bolsun. Özeninizin köbeyip, öbürlü, şübürlü bolup Sol müna kuda kudağaylarının altında sol ne gideyimiz? Kuançlı ayçoğu jılamayı jürüp soların bir kuançın bəyərimiz sendiyi göre bergeyimiz. Al müna yendi kuda alminen Karalpaqta kiyatıran gəp var. Kuda mınjırlıq, yücücülük deydi. Sol kuda alımız məngib olsun. Sol özlerini kubayıp müna Gülcahan müna toylarınız toyğalasın. Mine ağaynlarda, tuzkanlarda jinep toy var basısar toyun son bolsun. So, iki jasqa baxt dileyimiz, öbürlü şöbürlü bolsun. Hem menin so aldarımızsa oynap külüp jüre versin deyimiz. Jaslı gün kudağalarımız şahs tileklerde bildirip atırdı. Sol tilekler kabıl bolsun degenler kol şapalaqlarda yamayımız azdır. Kudağalarımız şener merdek hoş gelip isteyimiz. Al endi su jerde toy iyesi Gülcahan apamızın jas ülkeleri Türkmen bayağımız. Bukarbay ağamız, Abat ağalarımız soyumuz ıqlım imanı bolıp gelip oturdu. Jaslı gün ağalar marhamat acayip. Toy tileklerimizin tilekler dizbegin jenede devam ettiremiz. Marhamat. Hürmetli konaklar, Ulmasu toyga jığan barlık tuskan tuğan, ağayın tuğan jöre jolası. Hem menizge bugünkü toylar kutlu böberek boz deyimin. Buna Gülcahan karındasımızın, yani edralı perzenti, bugün üylenip şanırak bolıp, bir bası iki bolıp atır. Kosulganı men kosa karsın. Ama öbürlü şöbürlü bolsun, günü bolsun, gelecekte bir bahtlı semiye bolsun. Eki jaqqa da teñde hada kızmet etedigin ul kız bolgay. Usu toylar toy bolasın, gelecegi aydın bolup, hem vaqt usu kuda kudagaylarımız ben katnaşımız uzağına bolup, jaqşı kunlarda toylarda katnaşqaymız. Toylar jana bir merde kutlu bolsun, ballarımızga, kızlarımızga gelecekte bahıt avmet tileymen. Jana bir merde kutlu bolsun toylar. Hürmetli konaqlar, bugünkü berilip atkan karındasımızdın toyu kutlu bolsun, hemmege. Eki jas bakıtlı olsun, özlerinin önüp ötsün, elimiz pahatçılık bolup, ısınday ülken toyxanalarda oturup, emmege nesip ete bersin. Balamız ben kızımız bakıtlı olsun, aman bolun, sağ bolun, ne kıldıymız?
Salam atlayımız, mündeki jaslı güllerimiz, jaslıklerde bildirip atırıp da al atalar aytkan tilekleriniz kabıl bolsun deyimiz. Alpısta 6 jasar baladay bolun, 70'si kancı kaşşağaday bolun. 80 menen 90'da da sıra aldırmay, 100 jasında köp körgün danaday bolun, aldımızsa aman esen jürü berin atalarımız. Al endi su jerde analarımız tilek aytpastan aldın, jaslı gön apamız var mündeki, Gülnar apamız, Kudagay anamız. Gülnar apa hoş gelip sizler, toylar oŋ bolsun deyimiz. Marhamat, ul kızlarınız kajayıp toy tileklerini jene de davam ettiremiz. Marhamat. Assalamu alaikum. Bugünkü toy meymanları, bugün ülken Sultan Sarayda ülken toyxanada toy bo batırdı. Gülşahan'ın şağırağında ülken kuanış bo batırdı. Sinlimiz Gülayim azamatka ekeuning neke toy bo batırdı. Su toyu kutlu bolsun. Ekeuning jıldız jarasın. Usunday toylar hem menin üyine nesip etsin. Жасларыңыз бақытлы болсын, тақтылы болсын, дәулетлі болсын, үлкен аталарының жолларын берсін, өздерінен өсіп өнсін. Не деп айтсам болады, Гүлжахан күйеуіңе берсін. Со, біздің Арайхан мен екеуіңізге күш-қуат тілеймін. Осыларға жәрдемші болып, ертең осылардың бүгін минетін көрсеңіз, ертең жемісін, осылардың рахатын, рахатленіп көріп отыру несіп етсін. Құдайым, етеклеріңіз ақылыққа толсын, ізі шаулыққа айлансын, Құдай қалдызем. Сол екі үйдің ам шаңырағының қандай қуанышы болса, әммесінің бізге қуасы болып жүргейміз, Құдай қалдызем. Келген қонақларыңам үйлерінде жақсы ниетлер болсын, тойлар болсын, аспанымыз ашық болсын, Өзбекстанымызға көз тимесін. Құдайым, жиылсақ үшіндай той деп жақсы күндерге жиылайық. Басларымыз аман болсын, бауырымыз бүтін болсын. Дастурханда нанымыз қалың болсын. Қатынассақ осындай жақсы ниетте тойларда қатынасу несіп етсін, әмеге оң болсын. Қол шапалақтар болсын. Мен жастығын Құдағай апамыз, Гүлнар апамыз жақсы тілектерді білдіріп отырсыз. Айтқан тілектеріңіз қабыл болсын. Ал енді рұқсат болса аналарымыздан бір тілектерді естісек. Аналарымызды ортаға шақырып қаламыз. Гүлжахан апа, Райхан апа, келің. Орталау келің. Қастарына бір-біріңіздің қастарыңызға тұрып бір жақсы той тілектерді білдірің. Бұл аналарымызды қаншама мақтасақ, қаншама көклерге көтерсек те түн ұйқысын төрт бөліп азғантай бесікті беткеніне жетпейді. Бір нәресте дүнияға келместен алдын Алла Тағаладан сұрапты, мен бұл дүниеде не қыламан депті. Алла Тағаламыз сонда бұл дүниеде мен сенің қасыңа періште жіберемін. Сол періште саған һәм нәрсені үйретеді депті. Нәресте екінші сұрауым бар. Ол періштенің тілін білмеймін мен ғой депті. Алла Тағаламыз сонда ол періште өз тіліне өзі үйретеді депті. Нәресте ең соңғы сұрауым бар. Ол періштенің аты кім депті. Алла Тағаламыз ол періштенің аты ана депті. Шаңырағымыздың періштелері аналарымыз аман болсын. Аналарымызды құрметіне бір қол шапалақлар болсын әзілер. Жаралғансыз мені жарату үшін, дүнияға тіршілік тарату үшін, мен деп ұйқы көрмей таң ату үшін дүнияға келгенсіз өзің анажан. Анажанларымыз алдымыз аман болыңлар, сау болыңлар. Гүлжахан апа, ұл қыздарыңызға әжайып той тілектерін білдіресіз. Рахмат. Не, құрметті қонақлар, не менің бүгін перзенттерім, азаматым менен Гүләйім, келінім емес қызым, Құдайым бақытлы болғайсыз, өзлеріңізден өніп өскейсіз. Түбіңіз бір, шақырыңыз мың болғай. Не Құда-құдағайлар сіздерге де құтлы болсын. Құдайым, құдашылығымыз мың жылық болғай. Міне Арайхан Құдағайым, саған да Құдайым құтлы болсын. Не қылдейін, сіздердің де шаңырақтарыңызға амандық, денсаулық тілеймін. Қол шапалақтар болсын. Гүлжахан апамыз жақсы тілектерді білдіріп отырды. Ал Райхан апа, қыздарыңыз құтлы жерлеріне қондырып отырсыз. Өзі мұсылманшылықта үш нәрсеге асығу керек екен дейді. Біріншісі өткен адамды жерлеуге, екіншісі ораза уақытында ауызашарға, үшіншісі ер жеткен қызды тұрмысқа беруге. Қыздарыңыз ер жетіп өзінің теңін тауып, Құда тамырлы болып отырсыздар. Құдашылығыңыз мың жылық болсын дейміз. Құдағай апамыз, ұл қыздарыңызға жайып той тілектерін білдіресіз. Мархамат. Ассаламу алейкум, құрметті қонақтар. Мен қызымның бақыт тойына келіп отыр екеніңіз, хәммеңіздің қадемдеріңізге гүл бітсін. Бір ұлым екеу болып атыр, перзентім үшеу болып атырды. Дайым көп көпсінбесін. Дайым толдым дегенде төгілмегейсіз, тастым дегенде шайпалмағайсыз, ерелерден шапаат берсін. Құдайым, дәулетіңіз асқай, несібеңіз тасқай, жамалы көрмегейсіз, хәмеше алға ілгерлей бергейсіз. Ұлымызды ұяға, қызды қияға қондыру хамеген несіп ете бергей.
Не дейміз, айтатын тілеклерім көп. Алла талаң дарғайында қаме қабыл бола берсін. Гүлжахан, құда, құдағай, құдайым сен, соған қыз, келінім деп ат, қыз деп, қызым деп атырсаң, құдайым, кеуліңе берсін. Құдайым, етегің ақылыққа толғай. Құдайым, екеуміз екі қапталында тірекші болып, ұсыларды халық қатарына қосып, жақсы, үлкен шаңырақ қолының қосуына екеуміз үлесімізді қосқаймыз. Еш уақытта жамалы көрмегейміз, барсақ, келсек, той деп барайық, жақсы күн деп барайық. Жинап тергеніміздің хаммесі жақсы күнлерге, осындай бақытлы күндерге несіп ете берсін. Хамеші, хамен жүнде күлкі болсын, денсаулық болсын, тойлар тойларға ұласа берсін. Рахмет, кеуілімізге берсін. Қол шапалақлар болсын, аналарымыз жақсы тілектерді білдіріп атыр, айтқан тілектеріңіз қабыл болсын. Ал енді мына тойларымызды көп естеміз, ағалар, жастарымыздың қызметі екі жаққа да теңдей болсын деп көп айтады. Жастарымыздың қызметі әлайым екі тарапқа да теңдей болсын. Бірақ бүгінгі тойымызда үшінші тарап бар, мұрындық ата-ана тарап. Оларға да жастарымыздың қызметі бұйырсын дейміз. Мұрындық ұл-қыздар оң болсын, өтеп берген әмде көз зал. Мұрындық ұл-қыздар оң болсын, мейірімді ұл болсын, мейірімді қыз болсын, ұл-қыздарыңызға бір жақсы той тілектерін білдіресіз. Мархабат. Өміріңізді бір мәрте болақын бақытты ойыңыз. Бақытлы болын. Құры батыран шаңарыңыз бейік болсын. Бақытлы болын. Бүгінгі тойыңыз құтыл болсын. Құры батқан шаңарыңыз бейіккен болсын. Өбірлі шүбірлі болғайыз. Солардың күвасы болып жүре берейік. Оң болсын. Жасы көллеріміз, атаналарымыз, мұрындық атаналарымыз жақсы тілектерді білдіріп атырыпты. Сол тілектер қабыл болсын дегенлер, әмеміз бір қол шапалақлар дайымай қазір. Кім қол шапалақ ұрып отырса, айлығына айлық қосылғай. Байлығына байлық қосылғай. Денсаулықлары зор болғай. Байлықлары мол болғай. Азамат пенен Гүләйімнің перзентлері кемінде 10 болғай дегенлер қатыра қол шапалақлар дайымаймыз. Рахмет. Ал енді жасты көлдеріміз ұл қыздарымыздың жанларына барайық, маңлайларынан сүйейік, сауға сәлемлер тапсырайық, бір естелік үшін суретке түсіп қайтайық. Бүгінгі күн ертеңгі тарих дейді. Ертең күнімізге тарих болып қалсын, таңба болып қалсын. Азамат әмде Гүләйімнің тойларынан естелік болып қалсын. Жасты көлдеріміз, келін көлдерімізді құттықлап, сауға сәлемлерді тапсырып, естелік үшін суретке түсеміз. Сіздердің бақытыңызды көріп, біздерім аман болғай. Әумин, айтқан тілектеріңіз қабыл болсын. Мархабат, келін кеулерімізді құттықлап, естелік үшін суретке түсеміз. Гүлдерімізге көз мінет ашығымызды білдіреміз. Бәршеміздің өрі, ресторанымыздың төрісілердігі, Құдағай апамыз, Райхан апамыз сайырлап келген сауға сәлемдер тапсырсаңыз болады. Гүлжахан апа кетіп қалмаң менің қасыма келің. Гүлжахан апа менің қасыма келің. Өтеп берген көз зал.
кетип калмаң менин касыма келиң. Райхан апамыз сауга сәлемлерди тапшырып болгандан соң менин касыма келиңдер. Келиңдер. Ал энди урматлы аналарыбыз, мурундук аталарыбыз, ул кызларыңыз берген тәрбияларыңызга өз минеттарчылык сөздөрүн билдирүү максатында мазалы тортлардан өздөрү асамастан алдын аталарыбызга асатабыз деп атыпты. Сонун үчүн келин-көйлөрүбүз Азамат Күлайым торт жанларына барайык. Тортлардан бир-бир кеспеден кесип ортага алып келейик. Мархабат. Мархабат, кудай аяларыбыздын сауга сәлемдери бар экен. Сол сауга сәлемдерди тапшырып алсын. Ондан соң келин-көйлөрүбүз мазалы торт жанларына барып, бир-бир кеспеден кесип ортага алып келесиздер. Елімізің туысқанларынан сауға сәлемдері бар екен, оларды тапсырып қойуға рұқсат етеміз. Мархабат. Дайларының атынан, Гүлайым келінімізің дайларының атынан әжейп сауғалар. Рахмет, өз минеттаршылығымызды білдіреміз. Рахмет. Мархабат, келин-көйлөрүбүз торт жанларына барайык. Бир-бир кеспеден кесип ортамызга алып келейик. Келин-көйлөрүбүз мазалы тортлардан бир-бир кеспеден кесишет. Жастарыбыздын өмүрлөрү кесип атырган тортлардай мазалы болсун дегендер кол шапалаклардай майым сиздер. Келин-көйлөрүбүз мазалы тортларды колдорубузга алабыз. Азамат өзүңүз биринчи башлайсыз. Райхан анамызга тортларды сатың. Ондан соң өзүбүздүн анабыз Күлжахан анамызга мазалы тортларды сатабыз. Мурундук ата-аналарыбыз калып коймасын. Өтөп берген амды көз зал. Мурундук кыздар оң болсун, мейримли ул болсун, мейримли кыз болсун. Азамат, ким епшил, ким шаккан деген ам жери бар. Шаккан-шаккан тортларда сатасыз. Мархаба, Гүлайым. Гүлжахан апамдан бастан. Гүлжахан апамдан бастан, мазала тортларда сатын. Мұрындық атыраларымызға тортларда сатамыз. Саламатлыймыз, музыка рахмет. Келин-көйлеріміз мархабат, Гүлайым. Азаматтың қасына келіп тұрып алсаң болады. Құрметлі аналарымыз, мұрындық атыраларымыз, ұл қызларыңыз мазалы ассалы бадырлайым, өмір бойысындай мазалы ассалығай. Ал енді келин-көйлеріміз... Азамат әмде Гүлайым, бір-бірімізге тортларда сатамыз, бір-бірімізге тортларда сатамыз. Жастарымыздың өмірлері тортлардай мазалы болсын дегендер қол шапалақлардай амаймыз. Саламатлыймыз. Азаматқа бір сұрауым бар сол жерде. Азамат, торт мазалы ма екен? Мазалы. Жене сатай Гүлайым, мазалы дейді, жене сатамыз. Дайым қартайыман дегенше мазалы тортларда сат қоса қартайын жастар. Аналарымыз, мұрындық ата-аналарымыз, сұл қыздарыңыз мазалы ассалы батыр. Өмір бойысындай мазалы ассалы ғай. Ол перзенттің қуанышты тойханаң, қыз перзенттің барып келер байқылаң. Жақсы перзент өмірінің қуаты,
қартайғанда жасартады қайтадан. Олды қызды мәпеледің өсірдің, бүгін міне үссін де сүрметтің. Қартайғанда және бала боларсыз, сонда есап еркелетсе перзентің. Қартайған уақытларыңызда бастарына көтеріп, әлпешлеп, мәпелеп, еркелетіп жүрге деген жақсы етлерде торт жегізу мересін өткіздік. Аналарымыз, мұрынды қатарларымыз сіздерге рахмет. Бәршеміздің өрі ресторанымыздың төрі сіздердігі. Келін-кеулеріміз, келін-кеусіп атындағы ең бірінші ақ дастырханларымызға отырып аламыз. Тортларды кішкентай балалар қыздарға берсек болады. Бағанадан бері күтіп жүрді. Кішкентай қыздарымыз, балаларымызға тортларды тапсырамыз. Азамат Күләйім, қол шапалақлар, сас сәйбетлер астында келін кеу сұфатындағы ақ дастырханларымызға отырып аламыз. Мархабат. Әзілер тойымыз басланды, тойымыз жасты көлеріміздің әжейіп тілеклерменен басланды. Тойымыздың басында бір нәрсені айтып өту өрінлі деп ойлайман, ортада рәсми тілеклер болмайды. Бәрше тілеклер стол атырапында айтылады. Келен көлерімізге таярлап келген сауға сәлемлеріңіз болса, ойын зауқлар вақтында сауға сәлемлерді тапсырып, естелік үшін суретке түсу мүмкіниятына ие боласылар. Бүгінгі тойымызда қызметте Prime Cinema фото, видео, студия жігітлері, оператор жігітлеріміз қызметте болады. Сол жігітлерімізбен біргелікте столларды аралап өздеріміз тілеклерді алып шығамыз. Енді және бір жаңалықты тойымыздың басында айтып өту орынды деп ойлаймын. Бүгін Prime Cinema фото видео студиясы бір жақсы жаңалық кірткен. Яғни Азамат әмде Гүләйімнің жастар тойын YouTube каналында тікелей эфирде көру мүмкіниятына иесіз. Тойымызға келе алмаған меймандарыңыз болса, стадионда жүрген қонақларымыз болса, хабарлап қойсаңыз болады. Азамат әмде Гүләйімнің тойлары тікелей эфир арқылы қазір онлайн болып отырды. YouTube каналында Азамат әмде Гүләйім деп жазсаңыз, осы тойымыз тойымызды онлайн көрсеңіз болады. Бұл үшін Prime Cinema студиясы жігіттеріне өз минеттарымызды білдіреміз. Ал енді келен көйлеріміз, менімше шампанскийлер құйылған шығар рөмкілеріңізге. Рөмкілерді қолларымызға алайық, орларымызға тұрайық. Лента қиятқан кішкене қыздарымыз бар ма? Келін. Лента қиятқан кішкене қыздарымыз, ортаға келіңдер. Келен көйлеріміз, рөмкілерді қолларға алайық. Шампанскийлер құйылды деп айтты жаңа қызметте жүрген жігіттер. Рөмкілерді қолларымызға аламыз. Кішкене қызымызбен танысамыз. Қайшың бар ма? Бар. Атың кім? Гүлдана, таялып келген тақмағың бар ма? Тақмақ бар ма? Ауа. Айта ғой. Мен бараман, бараман, қолыма қаша аламан, ашаған мен кішемнің бақыт ойын ашаман. Гүлданаға қол шапалақлар болсын, жақсы тақмақ ядылап келген. Ал енді Гүлдана, саған тапсырма, ашағаның кішеңнің столына барасаң, тілегі де бар ма? Тілегіңнен бар ма? Айта ғой, мархабат. Азамат, Гүләйім, желаю вам счастья, много улыбки и много-много дети. И чтобы у вас были хорошие настроения. Болды ма? Қол шапалақтар болсын, орыс тілінде айтып отырды. Аз орыс тілінде мына Артур, Артур ме еді? Артур өніміз бар, е? Айта ғой.
Мархабат. Со свадьбой буду рад поздравить. Еще хочу я вам добавить, что были вы всегда счастливы и веселы и так красивы. Сегодня мужем и женой законами вы стали. Пусть обходит стороной не нас и печали. Пускай удача к нам придет. Лучше случится, в семейной жизни чаще идет. И радость к вам кимчится. Молодец. Аплодисменты деп айтамыз, я, Артур. Ал енді кішкене қыздарымыз келін көйлеріміздің столларына барамыз. Ойнап барып, ажығаңыздың, шеңіздің рюмкілеріндегі ленталарды қиып айтасыз. Артур, мархабат. Молодец. Ал енді кішкене қыздарымыз, ұлларымыз, келен келермен естер үшін сөйлетке түсеңіз болады. Әзір тойымыздың шоу дәстүрлерін бастаймыз. Бүгінгі тойымызда мейманда аяқ ойыншы жігітлеріміз келіп отырды. Нова дэнс жігітлерін ортамызға ымырат етіп қаламыз. Әжейіп қарғалбақша аяқ ойынлар менен Азамат Әмді Гүләйімнің тойының шоу дәстүрлерін бастайды. Мархамат қызметіңізде нова дэнс жігітлері әжейіп қарғалбақша аяқ ойынлар менен. Мыс барша меймандарыбызга хош келипсиз деймиз. Биреулер биледи, биреулер билмейди. Базарда ат сататыгылар салам атсыларма деп салымыз этиген. Шифакерлер, врачлар салим, салим деп салымыз этиген. Таксистлер барыс келис калай деп салымыз этиген. Саудагерлер кириш чыгыс калай деп салымыз этиген. Биздерге саган тамана жигитлер ассаламу алейкум деп салымызбыз. Ва алейкум ассалам дегендер болса кол шапалаклар мен билдирип коюм. Rahmet, kol şabalaklar nasırın işi kon, bar normali ma? Barşı mimarlarımıza hoş gelipsiz deyimiz alayında birerler bilip atır, birerler bilmeyi atır, birerler tanıp atır, birerler tanımayı atır. Toyumuzun basında özümde de tanıstırıp öteyin. Nöks kalası Turgunaman, bir alanın kuluman, Kıpşak Genci Murat degenin oluman. Karakalpak degen bir elmen müytelerge jiyenmen. Atım Rinat, Kasımım, Tamada, barşenizge dos. Toy veremen deseniz paşa alısı, lüboy vereme vaktim bus. Alayında azler, ek komandıga bölünüp alayık toyumuzun basında. Gülayim tereptin gelgeler kaysı terepti? Menin oğun jağımda mı, şep jağımda mı? Kelin tereptin gelgeler kaysı terepti? Kol şapalaklar men bildirip koyun, kol şapalaklar menin. Aha, mına terepti köplü öken. Azamat tereptin gelgeler kayda? Azamat çaktan gelgeler. Mınakta da bar eken koya. Yaxşı, mına terepti Gülayim'nin dostları, tuskalları bar eken. Sonun için menin oğun terepim Gülayim'nin komandısı boladı. Gülayim'nin komandısı. Menin şep terepim Azamat'tın komandısı boladı. Al en sizlerge sorau. Azamat benen Gülayim'nin toyunda
Kaysı tereptin gelgiler kızdır attı boylayız. Toyumuzda. Jastarımızda baktılı gelgiler. Kaysı terep. Demek jastarımızda baktılı deseniz kızdıramız sizin sözünüz. Toydu. Kol çabalaklar mey anıqla balamız. Birinci. Azamat tereptin gelgiler. Kol çabalaklar mey bildirip koyun. Gülayim tereptin gelgiler. Kol çabalaklar mey bildirip koyun. Gülayim terepem kalsı batırgan jok. Hazır onu bir oyun men anıqlayımız. Eğer sol oyunda mına terep. Azamat tereptin gelgen mimarlar jeğip çıksa, semyanın başısı azamat bop saylanadı. Eğer mına terep, Gülayim tereptin gelgen konaklar jeğip çıksa, semyanın başısı Gülayim bop saylanadı. Uday sağlayan. İki komandağa bölünemiz. Azamattın komandısı, protif Gülayim'nin komandısı. Orlarımızda oturup oynap oturamız. Sizlerge bir tapsırmam var. Ortağa çıkıp oynamasından aldı, orlarımızda oynap olayık, kızıp olayık. Orlarımızda oturup oynap oturamız. Men bir kosuk aytaman. Sol kosuqtın izin sizler aytıp ketuğunuz gerek. Birinci Azamat'tın komandasından basılayık. Azamat, komandana jaqsılap qarabal. Sen patbay yetmesin. Yaqşıma, jaqsı kosuqlarımız var. Sol kosuqların izin aytıp ketuğu gerek. Azamat'tın komandasına tapsırma. Orlarımıza oturup oynap oturamız. Bol janımda degen kosuq var. Sol kosuqtın sol jerin bağırıp aytas. Bol janımda de bağırsanız boldı ötüp ketes. Kelisik be, mına terep. Hem iyisik koy meni. Естіңіз қой, бұл жанымда деп бағырсаңыз болды. Егер сіздер қаттырақ бағырсаңыз, сіздер жеңімпаз боласыз. Егер мына тарап қаттырақ бағырса, жеңімпаз Гүләйім тарап болады. Мархамат, Азамат тараптан басладық. Орларымызда отырып ойнап отырамыз. Бұл жанымда деп бағырсаңыз болды, өтіп кетесіз. Мархамат, музыка. Рахмет, рахмет. Азамат, сен команданы даярлап келмедиң бе кече? Жақсы бақырып отырғым. Вот, вот. Ал, Гүләйім, командаңа бір жаман көзімен қарап ал. Жаңа көрдің ғой, қайтып бақырған Азаматтың командасы. Отылып қасақ абырой. Абыройды қолдан бай бермейміз. Ал, Гүләйімнің командасы. Сіздерге тапсырма. Орларыңызда отырып ойнап отырасыз. Мына тараптың бәрі Гүләйімнің командасы. Азаматтың достары болса да, ілтимас қыламыз. Гүләйім тарап болып тұрасыз әзірше. Әзірше Гүләйім тарап болып тұрасыз. Sizlerge tapsırma, orlarınızda oturup O Macarena de bağırız. O Macarena, ansat. Katırak bağırsan şeyin bas sizler bolas. Al onda müzika kette yoşamız. Ho, ho, ho. Оо. Сый екеуіңіз ам үйреткенсіз негіз командаларыңыз. Мүмкін емес өйтіп бәрі бірден бақыру. Еса бірге бір. Кейінгі тапсырма. Азаматтың командасына орларымызда отырып кола деп бақырасыз. Кола. Виски кола деген қосыны кола деген жегін бақырасыз. Кім қаттырақ бақырса, сол тарапқа менің атымнан бір кола. Сол солға. Әлбетте әзіл. Орларымызда отырып кола деп бақырамыз, жастар. Азаматтың командасы ұшамыз музыка кетті. Я моя. Виски. Королева танцпола виски. Королева танцпола виски. Королева танцпола виски. Королева танцпола. Рахмет, рахмет. На столда біреу пола деп отыр ғой. Пола деп отырып тұр. Полатты айтып отыр, полатты пола деп отыр. Ал енді Гүләйімнің командасы орларымызда отырып ача, ача деп бақырасыз. Ача, ача дейсіз. Jimmy Jimmy деп айтады сіздер. Ача, ача дейсіз. Кім қатырақ бағырса сол жеңімпаз. Музыка кетті, ұшамыз. Ача, ача. Молодец. Гули группа. Жақсы бақырып отырсыз сіздер. Бірақ араңызда біреу ачу-ачу деп отыр ғой. Ой деп айтпаң, ят болады. Ал ең соңғы тапсырма, ең соңғы тапсырма. Гүләйімнің командасы Лада Седан деп бақырасыз. Лада Седан.
Azamattın komandası baklajan deyiz. Baklajan de bağırız. Kim katı bağırsa sol jeğen bas bir vaxtın özünde. Mına tarif Lada Sedan deydi, mına tarif baklajan deydi. Hemimiz oynayımız orlarımıza odur. Muzika ketti. Городская жизнь вокруг одни заборы. А я родился там, где одни просторы. Заведу мотор, опущу рессоры. Чем выше горы, тем ниже приоры. Молодец. Азаматтың жораларына қарап тұрып, баклажанларым менің деген келіп тұрмын. Себебі қатты бақырып отырдым. Жақсы келдіріп едіңіз Күләйімнің командасы, қапа болмайсыз. Екі жағам жақсы келдіріп еді, бірақ бір баклажанның арқасында. Азаматтың командасы жеңіп шықты, қол шапалақтар даймаймыз. Ой, рахмет, саламат дейміз. Рахмет, рахмет, Азаматтың командасы. Біз подарка игроларға да сіздер қуана береді екенсі. Подарка жоқ, игра болса да. Ал енді Гүләйімнің командасы, сіздер қапа болмаң. Гүләйім семьяның бухгалтері болып сайланды. Ақша Гүләйімде тұрады. Азамат өзімен өзі жүре берсін басшы. Ал яқшы енді столлар арасында бір жарыс өткізейік. Қазір ондан соң ойын сауықларға нәубет береміз. Столлар арасында бір жарыс өткізейік. Хәммеге сауға бар. Кім жауап берсе, дұрыс жауап берсе сауға бар. Бүгін келін-кеулеріміз жақсы сауғалар даярлап қойыпты. Ұтып аламыз деген меймандарымыздың хәммесіне сауға бар. Диққат экранға қаратамыз. Диққат экранға қаратамыз. Диққат экранға қаратамыз. Сурет бар. Сол суреттен сөз тауыңыз керек. Суреттен сөз табасыз. Қандай сөз екенін тапсаңыз, бір шоколад менің атымнан деп айтсаң, ойнамайды мені Азаматтың атынан. Қандай сөз, қандай? Ауыз біршілік. Ауыз біршілік, қол шапалақтар болсын, дұрыс. Ауыз біршілік деген, енді шілік деген сөз табылмаған ең шілік дейді қойдық енді. Қаба болмайсыз, соған шамалап тауып аласыз өздеріңіз. Кейінгісі, Еса 1-0 Азаматтың командасы ұтып отырды. О, мында. Не, қане? Сен қолын, о, тоқта, мына жігіт қолын көтерді әне. Бағанадан бері қолын көтеріп отыр мына жігіт. Мархамат. Не деген сөз? Беташар. Беташар, қол шапалақтар болсын, дұрыс. Беташар. Есап 1-1. Кейінгісі. Мынау не? Не деген сөз? Не деген сөз? О, мында бар екен. Мына жігіт. Не деген сөз? Ішіңде қасық айланбайды. Ішінен қасық айланбайды дейді. Молодец, әжейіп сөз, қол жабалақлар болсын. Ішінен қасық айланбайды. Есап 2-1. Мына тереп қалысып отырсыз. Кейінгісі. Кейінгісі. Мынау не? Кім бірінші қолын көтерсе, соның қасына барамын. Не деген сөз? Не деген? Тоқтап тұр, тоқтап тұр. Не деген? О, мында. Қолыңды көтер ғой, мархамат. Не деген сөз? Нан болды. Нан болды, ондай емес. Ондай емес. Нан болды дейді. Не деген? Нан ұрсын. Қол шапалақлар болсын, қоңсылар. Нан ұрсын деген, нан ұрып отырды ғой. Кейінгісі. Мынау не? А, тоқтап. Тоқтап тұрсын, білесің. Қане, бар ма? Бар ма? Вариантлар бар ма? Не деген? Қане? Ақсақал. Яқ, және, вариантлар. Не деген сөз? Ой, мына жігіттер. Жаман сөз айтып жібермең және. Не ой? Атаң басы? Атаң басы дейді ғой. Яш, ондай емес болса да берді қол жапалақтар болсын. Негіз ондай емес еді. Атаң басы дейді ғой маған. Кейінгісі. Ал, мынау не? Не қыл дейді? Не қыл батыр? Таяқ жейсең? Я, қазір соны қыл батыр ғой. Не қыл батыр? Таяқ жей батыр. Сөйдеп айтында таяқ жей батыр дейді. Молодец. Таяқ жей батыр дейді. Қане, кейінгісі. Кейінгісі қасыңызға барама. Мынау не? Не апам, не қыл дейді? Не қыл дейді? Көзіңді шығарайын ба дейді. Біреу атаң бас дейді, біреу көзіңді шығарайын ба дейді. Басқарғаным айып па менің? Қане, көз тимесін апа, бір кіттай позитивный не қылайық та көзіңді шығарып алайын ба деп. Көз тимесін деген дұрыс. Марғамат, көз тимесін сізге ме? Көз тимесін, молодец. Кейінгісі. Мынау не? Қане, сөз иесін табады деген ме? Сөз иесін табады деген ме? Не деген? Иттің баласы дейді. Сіз кәмпиттің бәрін жинап алашақсыз ғой сөйлер. Сөз иесін табады, иттің баласы дейді. Кейінгісі. Мынау не? О, мына стол дым актив қатынасып отырсыздар. Сырам шоколадтың бәрін жинап алайын деп тұрсыз ғой, айта қойың.
Karamanlay. Karamanlay. Adis, adis. Manglay kara. Karamanlay. Naburutay çivert. Ziyan yok. Bola dolum. Kingisi, kingisi. Mına terip aktif katnası budurayık. Hani, hani, hani. Davran jorolar, davran jorolar. Sizlere maytın cevap, kanday? Piltavan deydim be de. Plaskastofya. Piltavan, dursa. Kingisi, kingisi. No ne? Az ona kim? Az ona, mda, mda, mda. Gülite, gülite reptenge beri kel geldirik. Marhamat. Şaştaris kana. Maladez, şaştaris kana. Kingisi. No ne? Mında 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 mında. Ne degen? Süykümlü. Oy oy. Bağırıp aytadı o. Süykümlü deydi. Kingisi. No ne? Oy oy. Ne degen? Tel. Tel. Ya hemen bilip tursun eken ya. Biraz sonra da mına balığa verik. Bol bol. Kingisi. Bol bol bol. Kingisi. No ne? Soktap tursun, toktap tursun. Bilesin. Yak yak tokta tokta sen bilesin. Başka var. Oo mında. Hazır hazır tokta mında. Davran jorolar aytagon. Töbeles. Maladis. Töbeles deydi. Eng soñgu çıkar ya. Yaxşı onu aytpaqın. Yaxşı onu aytpaqın. Onu qala aytamısın? Sen aytacaksın mı? Koy aytta. Aytta boldu orlarınızğa otur bala koy. Aba aytacaksın mı sonu? Kolunu götür bala. Oğlum oğlum hemme biledi o. Marat bile de asırız. Rahmet, salamat. Sen ayta çıksan mı? Uşit durun, uşit durun. Uşit durun. Kameralarda uşit durun. Ne degen? Kötündü. Oy bay. No. Aytmayma dizi ayt çıbırdı mı? Salamatlıyımız. Rahmet eytemiz. Barşey mimarlarımızla gözümüzü taşımız öldüremiz. Kelin köylerimiz, Azamat Gülayim. Orlarımızdan turayık, ortağa keleyik. Kelin, Azamat Gülayim. Ortağa kelinler. Analarımız Gülcehan Afa, Rayhan Afa. Ortağa kelin. Gülcehan Afa hem de Rayhan Afa. Ortağa keleyik. Analarımız ortağa geleyik. Gülcehan Afa, Rayhan Afa ortağa gelin. Analarımızı ortağa çağıramız. Gülcehan Afa ortağa gelin. Rayhan Afa. Rayhan Afa gelin ortağa. Gelin. Analarımız ortağa gelinler. Analarımızın hürmetine yeni ömerde kol çapalaklar bolsun, kolu bolsunlar. Salamatlıyımız, analarımız ortağa gelinler. Al, hürmetli analarımız, Gülcehan Afa, Rayhan Afa, ullarınız, kızlarınız, bergen tarbiyalarınızga öz minnettaşlık sözlerini bildirum maksatında Azamat özün jorolarımen birgelikte sizlerge bir sawğa tayyarlap koygan eken. Sol sawğanı kabul etip alınglar deymiz. Ana 3 yıl asqazanındagı ırsıksın teñ bölüşkün saqi. Ana keminde 10 yıl kirlerinde juğan kızmetçi. 20 yıl mazalı tağamlar menen sıylagan aspaz. Tuğulgan waqtından berli jäne awırgan waqtlarında Kırpık kakbay gamkorluk kılgan meyirbeke. Janın uşun janın berüge tayar janı aşır. Hiç kaşan bir de bir nerse ümitinde jaks körmegen. Tek kana bar ekeninde bakıt tep bilgen jalgız insan. Jemen şegizgen, kime kegizgen. Birinci balam jesin dep jasağan pidakir. Bir sözbenin aytkanda Allah Tala meyirman kılıp jaratkan bul analı. Analarımızın hürmetine bir kol şapalaklar bolsun azler. Analarımızı ortalau mürat etip kalamız. Gülcehan Afa, Rayhan Afa sizler uşun bayram Berdibay özünün acayip ana atlı kosuğuna nemi dedi. Kelin köylerimiz, analarımız var. Sağolarımız var. Köylerim var ilk olsun. Baktığımızda analarımız aman olsun. Analarımız hürmetleri var hemen. Tavuslarım teksin arkalı. Algı saldım teksin arkalı. Sen tavumsan süyer arkamdı. Ana canım barına şükür
Anam dev jaz tük keller azba Bavruğum bop şük keller azba Mekhir kurmi öt keller azba Ana janım barına şükür Bağışlaydı kanatlı sezim Balam degen bir ağız sözün Baylığımda, baktımda özün Ana janım barına şükür Aytsam da az kanşama rahmet Ana janım barına şükür Bağışlaydı kanatlı sezim Balam degen bir ağız sözün Baylığımda baktımda özün Ana janım barına şükür Analardın barına şükür Kosağımın muddakası de Analardın barına şükür Bağışlaydı kanatlı sezim Balam degen bir ağız sözün Baylığımda baktımda özün Ana janım barına şükür Bağışlaydı kanatlı sezim Balam degen bir ağız sözün Baylığımda baktımda özün Ana janım barına şükür Baktığınızda analarımız aman bolsun Bärşe kadırdan kılası last dostlarının hürmetlerine markaman Janadı yoş sazlardan namatemiz Toylar toy kılasın Lala kızgaldak, güllerdin şirayı lala
olsun merhamet. Toy mimarlarını mekleni yaşasızlardan ametimizi. Kayda kayda, kayda kayda, buldum şayda, sindi ayga. Kayda kayda, kayda kayda, buldum şayda, sindi ayga. Klasa sosyal ümmetleri merhamet. Yeah.
tabamayman. Dertlerimde jangalayman. Aytbağa söz tabamayman. Dertlerimde jangalayman. Güller versem almaysan o. Yende seni oylamayman. Güller versem almaysan o. Sen menen menen gülüm kalgan senle bir orum var yüreğimde senle senle degen halımda sorasan menen menen gülüm kalgan senle bir orum var yüreğimde senle senle degen sen menen menen gülüm kalgan senle bir orum var yüreğimde senle senle degen toylar mübarek olsun kudagaydın acabası. Orungül apamızın hürmetine merhamet sorular başa bir acayip hostlar.
үшін құрдаша мұт не болды, мұт не болды Жоқ теме көріктім сүйіктім десем Қасыма келші жаным ау десем Сүйіктім десем Саламат басалам, Ахамаша еді қосыларымыз. Замирдың барши коллективінің атыран болады, Махамат. Замирдың коллективінің саралары бойынша, Махамат. People
Ешкім жүрген жоқ ба? Пардон, навитан, тез есікті ұлта. Айпул төлеп... Марқыма сұралар бойынша Самердің басшы коллективінің атына болды. Құрбыларымда бар Бақ дәулет деген, нұр дәулет деген Қастастарымда бар Ақ пакетпенен, көк пакетпенен Сарқынтарымда бар Ала ғайын Бітті сау болында Сөне де Даураның соралар қойша Самирдің басшы коллективі Даураның атына мархамат Как в такой красивой голове помещается Столько отвратительных идей Мы не спали ночью, вырубает на ходу Вырубает на ходу, вырубает на ходу Если очень хочешь, снова я к тебе приду Снова я к тебе приду Снова Это ты, это я Между нами молния С электрическим разрядом 220 Қосықларымызды бәрші ұйғырлардың сұраулары бойынша ұшамыз. Бәрші ұйғырлардың сұраулары бойынша. Расул ұшамыз. Марқымат бір шейі ғорлардың соралары бойынша ұшамыз. Тирик-тирик-тита, көңіл келмейді, 18-25 қайтып келмейді.
Sen de koskularımızda Rasul'dun soruları boyunca. Salmasın edi. Azgana vaqtqa orlarımızga oturup alayık. Azgana vaqtqa orlarımızga oturup alayık. Jaŋa çıqqan meymanlarımızdan keçirim soraq bolamız. Hazır diskotekamız ile aldımızda. Biraq tört köz tüwel hämme şu jerde vaqtta. Kelin köylerimiz tarafından jaqsı sawgalar tayyarlanğan sol sawgalardı oynatamız Quda qalese. Kelin köylerimiz tarafından jaqsı sawgalar tayyarlanğan sol sawgalarda hazır izbez oynatamız. Zika beng jeŋge apam. Zika apa. Tayın qoya. He, salamatlıyımız, rahmet. Ama ortanı kengilu aşıp alayık. Sürat kötüsü olğandan son, hazır Nova Dance şigitlerinin atkarında bir oyun boladı. Ayak oyun, ondan son toyumuzga arnalgan Jenever Victorina'nı oynatamız. Rahmet. Kelin köylerimiz, Azamat, Gülayim, sıylı orlarımızga oturup alamız. Sıylı orlarımızga oturup alamız. Ortanı kengilu aşıp alamız. Nova Dance şigitlerinin atkarında acayip ayak oyunlar menen Azamat hem de Gülayim'nin toyunun şov dasturlarını devam ettiremiz. Marhamat. Ortanı kengilu aşamız. Marhamat. We'll be right back.
Жигитлеримизге қол шапалақлар болсын. Nova Dance жигитлери. Өз мен таңшамызды білдіреміз. Ал келген қонақларымыздан мен бір затты сұрағым келіп отыр. Көлкі айпатлар қалай? Настроение қалай? Зор дегендер қол шапалақлар мен білдіріп қойың. Зор дегендер қол шапалақлар мен білдіріп қойың. Ере де қатыр қол шапалақлар болсын. Ере де қатыр қол шапалақлар болсын. Ал енді көлкі айпатларды ере де көтергіңіз келе ме? Сізге сұрау. Настроениені ере де көтергіңіз келе ме? Onda men ne aytsam son takrarlaysiz. Birinchi, barchangizni iltimos qilamiz, o'ng qo'lni ko'taring yuqoriga, o'ng qo'lni. O'ng qo'lni ko'taramiz yuqoriga. Azamat Kulayim baxtli bo'lsin deganlar o'ng qo'lni ko'taramiz yuqoriga. Yoshlar baxtli bo'lsin deganlar o'ng qo'lni ko'taramiz yuqoriga. O'ng tarafda o'tirgan odamning eyniga qo'yamiz. O'ng tarafda o'tirgan odamning eyniga qo'yamiz. Qo'ydikmi? Abaylang birovni kelinchak bo'lib qolmasin. O'ng tarafda o'tirgan odamning eyniga qo'yamiz. Endi assen massaj sik massaj. Massaj istiyoruz, massaj. Keşke bak, çarşap kaldınız, massaj istiyoruz. Jumustan giyin diyeyim böyle. Köyül kapatlar, götürüyoruz. Ali endi, jaslar öbürlü şübürlü bolsun degeler şep koldu götürüyor. Öbürlü şübürlü bolsun degeler şep koldu götürüyor. Yendi şep terepte oturan adamın inni koyat. Şep jakta oturan adamın inni koyat. Jana kasınstak adam may may kolmayın massaj dedi sizlerge. May may kolmayın massaj dedi. Uş alamız, massaj istiyoruz, massaj. Массаж дейміз, өш аламыз. Ой, рахмет. Өзің массаж деп отсам ба? Е, мына тарапында адам жоқ екен ғой сенге. Сүлші келді массаж болады. Ал келген кепетлер көтерілді ме? Ал енді тикарғы ойынымызды бастаймыз. Келін көйлеріміз жақсы-жақсы сауғалар даярлап қойды. Тойымызды кім қыздырып отырғанын анықлаймыз. Жігіттер ме, қыздар ма? Жігіттер қыздарға қарсы танс ойнап жарсамыз. Жігіттер қыздарға қарсы танс ойнап жарсамыз. Gülayim tarafından bir kız ortağa çıksın. Grupasından, dostlarından, klas, kolektif, ağayın toğallarından Gülayim tarafından bir adam ortağa çıksın. Bir kızımız. Var mı? Kale üçler. Gülayim tarafından bir kız çıksın. Yani tek bulgu çıktı, başkalarımız çıkalmayız deyken sözümüz. Hazır bana kızımız oturup kalsa, oranına başka kız çıkabilir. Sonra devam edebiliriz. Al şimdi azamat tarafından bir çıkıt. O anne çıkıp atır. İğnelerin kısıp seyisiyle batırdı. Ой, анеке. Азамат тарептен бір жігіт шықты. Гүләйім тарептен бір қыз шықты. Гүләйім тарептегі қызбен танысамыз. Атыңыз кім? Бибі Жамал. Бибі Жамал. Кім боласыз? Гүләйімнің? Ажапасымын. Гүләйімнің ажапасы. Бибі Жамалға қол шапалақлар болсын. Бибі Жамалға қол шапалақлар болсын. Атыңыз кім? Бахрам. Бахрам. Азаматтың? Жорасы. Азаматтың жорасы. Бахрамға қол шапалақлар болсын. O, kol çabalık onca mesela sen jurolarından basa işin kol çabalık vurmaya yatırsan. Al Bahram, sağan sorav. Hazır diskoteka basan at, sonu kim kızdırat, çikitler mi kızlar mı? Konuşun, kızın yolu. Oy, bunu. Toydu, bu çıtlayın deyip dursun. Senaryo boyunca çikitler de baytığım gerek. Uçurup dostayımız. Çikitler kızdıra mı, kızlar kızdıra mı? Abizadın çikitler. Çikitler kızdırat deyip, durus mu çikitler? Hazır onu anıklayımız. Al, Bibi Cemal, kim kızdırat, çikitler mi kızlar mı? Abizadını kızlar. Abizadını kızlar deyip, kol çabalaklar olsun kızlar. Çoğu kızlar kızdırıp kötüyün deyip durdu bugün toyumuzda ne? Bahram, Bibi Cemal. Birbirimize karşı tans oynayıp yaşarsamız. Tans oynayımız. Kol şapalaklar mı anıklayımız kim jeğenip çıkan? Eğer Bibi Cemal oturup kalsa oranına başka kız çıkadı. Mına tarafta mına tarafta parkı yok. Eğer Bibi Cemal oturup kalsa başka kız çıkadı, Bibi Cemal oranına oturadı. Bahram oturup kalsa oranına oturadı. Başka jigit çıkadı. Ne tölge oranına oturadı. Bahram zatlar çiğneyip üyüne kaytadı. Sonuç 9 umay kaytıp etmeyi yakışmam. Bahram'a kol şapalaklar bolsun. Бибі Жамалға оданам қатыра қол шапалақлар болсын. Бір ілтимасым бар. Яқ, екі ілтимасым бар. Орларымызда тұрып азған дистанция болсын ортада. Ортада кітте дистанция болсын. Ондан кейін сіздерден бір ілтимас. Ойыныңыз 18 плюс болып кетпесін. Кішкентай балаларыңыздар бар, жаман түс көріп шығады. Келісіп пе? Бахрам против Бибі Жамал. Дым мен дым ұзақласа беремін кітте ортада. Кітте дистанция болса болды мына оператор жігіттеріміз деп түсіртті сіздерді әзір деп. Өйтіп түсірмесін ортада келіп. Oynayımız. Bahram'a kol şapalaklar bolsun. Protif, Bibi Jamal'a kol şapalaklar bolsun. Tansivalny battle. Jigitler kızlarga karşı. Birinci tur. Bahram protif Bibi Jamal. Muzika ketti. Yaşamız. Hop. Hop. Wow. Yoş.
Екеуіңіз ұстазыңыз бір адам емес пе? Егер былай тұрды. Кім жеңіп шықты? Қайсысы? Қайсысы? Кім? Бахрам жеңіп дегендер қол шапалақтар. Ондай емес. Бибіжамал жеңіп дегендер қол шапалақтар. Бахрам, домой. Ойнап айтам, подарок, подарок. Я, бұл главный подарок емес пе бұл? Төменнен баса, төменлеуінен. Бахрам, Бахрам, бірінші шыққаны үшін. Orta çılo, tam tümünü biz. Kolça balaklar bolsun, kolça balaklar bolsun. Bakıram, kolça balaklar mı anıkla batırmız? Ne kızı, men otup edim. Hazır çıkkandan en görürsün de batırttı. Bar mı? Karşı çıkartın, Bip Jamalga. Sağğalarda görüp duruz. Jaksı sağğalar. Jigitler, bar mı? Jigitler, sizler joralar toktap durun. Baska, baska, jigitler. Zaldan, kalegin, kalegin, mına tarafından bolsa da. Jigitler, bar mı? Merhaba, çıkamız. Her kollektif öz aldına bir yerde. Her kollektif öz aldına. Konuslar öz aldına. Gülü tarif öz aldına. Басқа мына тіріп, әмі өз алдына. Бар ма? О, әне. Қонсылардың атынан ба? Қонсылардың атынан ба? Атыңыз кім? Асқар. Асқар, қол шапалақлар болсын Асқарға. Қонсылардың атынан шығып атырды. Ал, Бип Жамал, жақсы ойнайсың. Асқар, жақсы ойнайсың. Жігітлер қыздарға қарсы, абырой төгіліп қалмасын, яқшы ма? Қолымнан келгенше. Бірақ главный 18 плюс деядыңызға түсің, яқшы ма? Ядыңызға түсірім. 18 плюс өкетпесін. Марқамат, Бип Жамал против. Асқар, музыка. Рахмет, рахмет, рахмет. Асқар жеңгітегелер қол шапалақлар. Қоңыздар, еман поддержка дедіген, е? Бір домды тұрасыз ба? Әйтеуір поддержка етіп отыр. Бип Жамал жеңгітегелер қол шапалақлар. Асқар, құрық айтпайсаң, майлықпен қайтасың. Қол шапалақлар болсын Асқарға, қоңыздардан. Қоңыздардан шықты, маладес, Бип Жамал, маладес, жақсы ойнап отырсың. Главный аз абыройды қолдан бермесең болды. Бар ма және жоқ па? Қарсы шығатын. Бір жігіт жоқ па не? Дым жігіт табылмай жатыр ма? Қане, қане. Оо, ысқырып шығып жатыр ғой. Кел, кел, кел. Кім бұл? Сіздің таныс па? Таныс, кім атыңыз? Оразалы. Оразалы, кім тараптан келдіңіз? Гүлайым деп. Вау, келін тарап рулит десең. Гүлайым тараптан шығып жатыр ал. Оразалы шығып жатыр Гүлайым тараптан. Кім боласыз Гүлайымға? Бөлесі. Гүлайымның бөлесі, сіз Гүлайымға кім боласыз? Ажапасы. Ажапасы, туысқандар сіздер бір өзі ұрсып қалмаң, яқшы ма? Кел, кел. Дай жиенлерді ұрсып алмайық әне. Ажапасы Бип Жамал против Оразалы бөлесі. Қол шапалақтар болсын Оразалыға. Жігітлер, сіздер тараптан шығып отырды. Қол шапалақтар болсын жігітлер тараптан. Оразалы против Бип Жамал 3-ші тур. Музыка кетті. 3-ші тур. Опа, Gangnam Style. Ой, бай. Gangnam Style. Оп, оп, оп. Опа, Gangnam Style. Хоп, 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 хоп. Gangnam Style. Оп, оп, оп. Gangnam Style. Hey, sexy lady. Оп, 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 оп. Опа, Gangnam Style. Hey, рахмет, sexy lady. Рахмет, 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 рахмет. Оразал, сен не қуатсаң? Не қуатсаң? Үй алып атырғаны. Кім жеңіп шықты? Оразал ма? Бип Жамал ма? Кім о? Оразал жеңіп дегендер қол шапалақтар. Бип Жамал жеңіп дегендер қол шапалақтар. Ажбанды отсаң ұят болады орнына отыра қойсын. Отыра ғой, айнай, отыра ғой. Кел, кел, жоралар, кел, бір жігіт мынау, дым, ешкім ұта алмай жатыр Бип Жамал. Бар ма, қатынап жүргендер бар ма танысыға? Бар ма, вальске қатынап жүрген жоқсың ба сен? Атыңыз кім? Руслан. Русланға қол шапалақтар болсын, Руслан. Азамат, таныс ойнайтын жораларың арасында, ең нормал, болды, болды, болды. Ал, Руслан, дым, ешкім ұта алмай жатыр ал. Ешкім ұта алмай жатыр. Басқа қыздарға бұл нәубетін бермей жатыр ал. Өзің бір көрші. Жақсылап ойнайсаң. Төртінші тур, Бип Жамал. Төртінші тур. Егер осы жігітті ұтсаң, поле чудестегі екі шкатулка береміз. Біреуінде ақша бар. Музыка кетті. Бип Жамал против Руслан. Музыка. Юшамыз. Жақсылап, жақсылап. Қыздар, жігіттер. Музыка.
Бирсин кетер. Як токта азыр кол чабалаклар менен аныклайбыз. Бийжамал жеңтегелер кол чабалаклар, Бийжамал. Руслан жеңтегелер кол чабалаклар. Усат 1-2 коңсуларына келе койсом болот, эч кайсы. Дым бакыра алмай атыр. Жана бир марте Руслан жеңтегелер кол чабалаклар. Бийжамал жеңтегелер кол чабалаклар. Руслан сен рахмат. Ұрсан, сен қалдыра қойайын деп, дым болмады, Ұрсан. Дым болмады, мына Бибіжамал білмеймін сен, мына бәрі сенің таныстарың емес мына. Хәммесі. Қарсы қатығың бар ма, жоқ па? Бір жақсы ойнайтын бір жігіт келсінші. Жақсы ойнайтын бір жігіт келсін. Бар ма, жоқ па? Зорлап шығарбасың оны. Атың кім? Абат. Абатқа қол шапалақтар болсын. Абатқа мен сеніп тұрмын. Сен тұрман, сенім сен тұрсаң ба өзіңе? Абатқа сен тұрман, себебі Абат кішкентай шайнек тез қайнайды деген бар. Соң үшін жақсы ойна. Қол шапалақтар болсын Абатқа. Абат, шаршақпамадың ба? Бәрі нормальный ма? Әй, шаршайтын, ұсамайсың, шаршайтын ғой. 12-сінші қасам ба дедің мына жерде тұрған жерде. Бибіжамал против, ал Абат жақсы ойнасаң, қыттай дистанция болсын ортада, жақсы ма? Қыттай дистанция болсын. Кішкентай балалар қыздар бар, жаман түс көріп шықпасын. Музыка кетпей ұшамыз. Болды, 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 Бибіжамал, болды, болды. Болды, өзіңді баса. Абат, сен молодец. Костюмыңды реклама қыладың сіз, ойнаған апты. Болай, болай. Кім жеңіп шықты? Кім жеңіп шықты? Қайсы? Сіз кімде ол костюм? Біздікінде ме, онда тош етесің. Абат жеңтегендер қол шапалақтар. Бибіжамал жеңтегендер қол шапалақтар. Қош Бибіжамал сен, қош хәммен. Бибіжамал сен, қой қош хәммен сен. Сатып алмадың ба? Главный приз саған бірақ, главный приз. Бірақ орнаға отырасың. Қол шапалақтар болсын Бибіжамалға. Абат, ебілеп зорға шығардық. Қалған жағында честный ойна. Ебілеп үйреттім. Бар ма жоқ па және шығатын қызлар? Қызлар бар ма жоқ па? Қыздардан ам шықсын келін. Балалардың бәрі әз подарка болды, е? Балалардың бәрі подарка алды бір қатар. Қыздар шықсын, жақсы подаркалар қалды. Бар ма қыздар? Қане, қане. О, мында келеді. Ал Абат, орнаңсаң. Ойнайсаң, жақсы ойнайсаң, ең соңғы қанят. Атың кім? Шахноза. Шахноза, кім боласыз семьяға? Сестреңіз. Аха, Гүлайымның сестреңіз, иә? Гүлайымның сестреңіз, Шахнозаға қол шапалақтар болсын. Молодец. Родной сестреңіз ме, дай сестреңіз ме? Дай сестреңіз. Дай сестреңіз дейді, екі есе қол шапалақтар болсын. Ал Шахноза, жақсы ойнайсаң, Абат жақсы ойнайсаң, ортада кіте дистанция болсын, бір-бірімізге жақынламаймыз, бірақ өнерімізді көрсетеміз. Шахноза ойнап отырған уақытта бәрше қыздар қол шапалақ ұрып қолдап-қуаттаймыз. Абат ойнаған уақытта жігітлер, достар қол шапалақ ұрып қолдап-қуаттаймыз. Ең соңғы мүмкіндік. Абат против Шахноза. Музыка. Кета. Челка туса, пацаны, время, деньги, помидоры. Тусит дети, прокуроры, видно номер дорогой. Дядю знают, пролетают, мимо таты проезжают. Кровь кипит, ее пинают, тихо-тихо колеса. Я шум из амбомеса, потом работа колеса. Казино видел в кино, кто-то бизнес забудил. Пульт от телега нашел, понедельник запошел. Сделал добрый вид, что долю лишки пол лепешки. Бурик закурил в глаза, собака чила. Старые вещи, бол-бол-бол. Бол. Жақыламадыңыздар, жақылып кете бересің. Мына қалаған. Шахноза жеңтегілер қол шапалақтар. Абат жеңтегілер қол шапалақтар. Егеу де бірдей, ламбада қоясаң, ламбада қоясаң, екеуің сан бірдей. Абат, егер Абат жеңтегілер болса, Абаттың ізінен ересіз ламбада ойнап. Ізінен ересіз, белінен ұстайсыз, ересіз, жігітлер. Шахноза жеңтегілер қызлар ізінен ересіз Шахнозаның. Қанша көп қыздар болса жеңімпаз қыздар, қанша көп жігіттер болса жеңімпаз жігіттер болады. Абат деп
мына тараптан барасаң да ар жақтан айланып кеп мына жерге жинайсың командаңды. Шахноза, мына тараптан барасаң ар жаққа өтесең да мына тарапқа жинайсың қызлар. Келістік пе? Қыздар көп болса жеңімпаз қыздар, жігіттер көп болса, о, жігіттер бастадыңыз ғой. Жеңімпаз жігіттер, музыка кетті, ламбада. Келдіңіздер, келдіңіздер. Төрт бала, төрт бала. Ла ла ламбада, әсем әуен әлем шарлаған. Bile pandana, mum boralgan birge bargala. Bile lambada, kızıla bargala. Şangırtıp ben şırkap salayın. Bile lambada, boy jetken boz bala. Özgergen kazakça söz gana. Eh sol lambada, şattalı ben ırgak menen. Bile pşandana, Şattalı ben sınar mene Bir elan bata tüzüle mırgala Şangırtıp ben şırkap salayın Bir elan bata boy jetken boz bala Özgergen kazakça söz gana Şahnaz Ahmet'le. Yes, tülen bana Jılı tiyerek kança marala Rahmet. Rahmet, Muska Rahmet. Rahmet, Muska Rahmet. Şahnaz'a komandığına derip gizine yapalım. Buna deneyim. All this shit been fucking with my sleep. Abad, bak komandığına. Kim jeğinde, kim jeğinde? Kızlar mı, jigitler mi? Kızlar köp be, jigitler köp be. Kaysı, kaysı? Kızlar köp degenler kol şapalaklar. Jigitler jeğinde degenler kol şapalaklar. Bu oyunumuzda jigitler jeğinde. Dep ayta almayman. Dep ayta almayman, kız sıylagan kısır kalmaz. Sen böyle Gülayim gelinimizin kızında sinirlisi iken Şahnoz hem de kızlarımız için de kol şapalaklar da yapaymış. Главный приз Şahnoz'a sizge. Rahmet. Ketip kalman, ketip kalman, ketip kalman. Ketip kalman, oralarınızı oturun. Abad. Kol şapalaklar bolsun Abad'ta. Rahmet. Jigitler kızlar ketip kalmanlar. Diskotekamızı gene devam etemiz. Oyun zavuklarımız devam etemiz. Perşe mimarlarımız, oyun zavuklarımızga mürat et kulağımız. Bugünkü toyumuzda mimanda. Karakalpak Esra'da Şuluz Acayip Havaz Yiyesi. Karakalpakistan Respublikasına hizmet görsetken artist. Bakadır Razımbet, Tıkat Karondağı. Koskular meyinde devam etemiz. Bakın var. Assalamu alaikum barışıgın. Töylerim var, kusun töyler töyler kılasın. Şaslarımız var, kılasın. Toyer adlan kılsar, sazlar var, kılmada izler. Oyun zavuklarımızga mürat et kulağımız. Seni hatta gözlerimden yarım bilsin Kızganaman alıs gitsin Sağınaman sen tarifke Talpanaman bu dünyada Sen barımsan özge közden Kızganaman Sen de mi?
sağaman sevip seni kızganaman kızganaman şanım seni kızganaman varım seni buylamaysan yege beni kızganaman şanım seni Kül bağırıp kakşarını doldur sen.
маған қол соқтың. Дәртте жаралған жүрегі ашықтың. Соңы арман неке сені бақыттың. Бақыт өзіле мені жасарма күлім. Қане сенде ұмылдамай сағындым. Жазылған сол тағдыреме бағындым. Қиялмайман өзге жанға қайтейін. Дәртлерден шарлықты табарма күлім. Назып күлім сен, жаным назып күлім сен. Кел бағыма құшағымды толтыр сен. Күлім нәзік күлім сен, жаным нәзік күлім сен. Кел бағыма құшағымды толтыр сен. Жүрек жүрекке жанып ұшқың та жанып тұр. Барлады жүрсем аралап күлер безе батрафымды. Сол күлерден нәтес алып кел сүрейік таурамды. Бұл жүрек ай бұл жүрек сағынып тұр бұл жүрек. Әңгірімді сен керек бас тыныш табар бұл жүрек. Бұл жүрек ай бұл жүрек сағынып тұр бұл жүрек. Әңгірімді сен керек бас тыныш табар бұл жүрек. Шамайма, егер болсам сүйгені яры. Бұл жүрек, ай бұл жүрек, сағынып тұр бұл жүрек. Әңгірімді сен керек бас, тыныш табар бұл жүрек. Бұл жүрек, ай бұл жүрек, сағынып тұр бұл жүрек. Әңгірімді сен керек бас, тыныш табар бұл Hey!
olayım. Çarpıp dengeyor gülüm olayım. Sana o dengeyor olayım. Çarpıp dengeyor gülüm olayım. Adam dönse ya yurt olayım. Olsak bir gün o bile güzel gitme. Adam dönse ya yurt olayım. Olsak bir gün o bile güzel gitme. Soy boyu da ya durgen yiğit. Веселье, дорогие друзья, от всего коллектива. Ресторан «Султан Сарай» поздравляет наших молодожёнов с бракосочетанием. Специально для наших молодых. Честь и добра и радости нашим молодым от всего коллектива. Ресторан «Султан Сарай». Погнали! Продолжаем наши танцы. Профессиональную студию Prime Cinema специально для наших гостей. Кто? Самые наилучшие пожелания нашим молодым, лично из Ташкента. Абат поздравляет с наилучшими пожеланиями наших молодых с бракосочетанием. Абат из Ташкента.
И продолжаем наши танцы. А также наилучшие пожелания от города Атрау. Лично Данчо поздравляет наших молодых. Пожелания из города Атрау, лично Данчо поздравляет с наилучшими пожеланиями наших молодых. Хорошего настроения и больше позитива, парни и девушки. Также поздравления от всего коллектива, профессиональной студии Prime Cinema. А также от близких друзей лично Бахрам поздравляет наших молодых. Кайфовая погода, а потому что я тебя не видел полгода. Да, долго, знаю, это очень долго. Я так скучал по взгляду твоему родному. Прямиком в горы, прямо прёк к тебе. Я расскажу, родная, как скучал я по тебе. И судьбе скажу огромное спасибо, что такую королеву мне подарила. Моя милая, время летит так быстро. С тобой в Алмате пролетели как искры. Ты всегда близко, где бы я ни был. Ты всегда там, ты всегда в сердце. Холм за тату матом. От близких друзей и подружек нашего жениха лично Бахрам с наилучшими пожеланиями. Сезмеймін басқасынан, табылшы тапқасымнан, табылшы тапқасымнан. Тек өзіңе жарасыр қылығың тәтті, ойындағы сұлулықтың бәрін ұнаттым. Тау секілді демісің қатты-қатты, екеуміз жарық көшемен келеміз, қолымызда тәтті ұлатты. Серуендеп түн қалматтым мен, сен салған әнді ұнаттым мен, сенің салған әніңді мен. Қолымызда тәтті ұнаттым мен, серуендеп түн қалматтым. И а также лучшие пожелания из города Атрау, лично Ханзада с наилучшими пожеланиями поздравляет наших молодых. Лично от города Атрау, Ханзада с наилучшими пожеланиями. Нашим молодым счастья, добра и радости. Из города Атрау, лично Ханзада. Thank you.
А также поздравления в нашей прекрасной невесты и сестры лично Биби Джамал с наилучшими пожеланиями. Специально для вас, погнали! Ресторан «Султан Сарай». От сестры нашей прекрасной небесной лично Биби Джамал с наилучшими пожеланиями. Class seat on my lap, girl, riding comfortable, cause I know what that girl them need, New York to Haiti, I got lipstick stamps on my passport, you make it hard to leave, been around the world, don't speak the language, but your booty don't need explaining, от всех близких друзей из Академии Ермазара, talk dirty to me. Todos están pendientes de ti, pero tú puedes estar para mí, haciendo que me odien más. Porque todos te quieren probar. От близких друзей из Академии нашего Ермазара поздравляем наших молодых с бракосочетанием. Коллектива профессиональной студии Prime Cinema. 3, 2, 1, let's go. А также лично от близкого друга нашего жениха Айбек Пантера с наилучшими пожеланиями. De jongen, ik hoor tongen met die lippen vallen. Homie juice, super sap, laat me drinken van je. Duurt lang voordat ik kom, dat vindt ze minder van me. Maar ze is happy als ze niet zo van me. Счастье, добра и радости, наши молодые. От вашего друга, Айбек Пантера. En stinkt liever mij, schatje, ik werk. Ze heeft een dikke culo en ik bewerk. Maar laat me niet te veel praten, laat me zitten naar je. Zit aan die code, dat is wat je. Konyo. Zet het in de konyo. Konyo. Zet het in de konyo. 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 Давай танцевай, подружка, бери со мной кайфовай. Ой, со мной кайфовай. Ой, со мной кайфовай. Ой, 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 со мной кайфовай.
со мной кайфовай. Marhamat senede kozuklarımızda Azamat'ın ağası Nöksbay'dın soruları boyunca. Gülayım'nın jezdesi Tingel Mirkan'ın soruları boyunca yaşamız. Bu sefer boydun, sen üçün kırdaşım ıd ne buldum, ıd ne buldum. Simpatişli. Jok teme körüktüm, süyüktüm desem, kasıma gelşi, şanınma desem, süyüktüm desem. Söyle, janına barsam kalay gitedi, ademi bile. Hangime salsam üydüp büydüp mağan tide. Jıltır güyle, şarası büstüne kutaşam oşni. Jaygana söyle, janına barsam kalay gitedi, ademi bile. Hangime salsam üydüp büydüp mağan tide. Қосқылармызда Азаматтың ағасы Нөксбайдың сұралары бойынша. Гүлайымның жездесі Тигер Мирканың сұралары бойынша ұшамыз. Сөзімнің қысқасы я себя люблю. Если ты хочешь, сақина куплю, сақина куплю. Құдаша оңаша сөзім басаған. Сүйемін өзіңді құлақ салмаған. Сен шымаған. Құдашамошты жайғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі биле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған тиді. Жұлтыр күйле. Жарасы бүстіңе құдашамошты жайғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі биле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған тиді. Саламатлыйбыз. Ойнаган аяк колларыңыз салмасаны сыйлуу орларыбызга отуруп алабыз. Аз гана убакытка сыйлуу орларыбызга отуруп алайык. Саламатлыйбыз. Ойнаган аяк колларыңыз салмасыңыздар. Ал энди Marhamat, barcha mehmonlarimiz, sizlar o'rinlarimizga o'tirib olaylik. Barcha mehmonlarimiz, sizlar o'rinlarimizga o'tirib olaylik. Kelin-kuyovlarimiz suratga tushib bo'lgandan so'ng o'rtamizga kelaylik. Kelin kuyovlarimizga arnalgan ajoyib sovg'amiz var, sürprizimiz var. Azamat, Gulayim, mening qasma kelinglar. Mening qasma kelinglar. Azamat hamda Gulayim. Kelinglar. Mening qasma kelinglar. Hamda diqqatni ekranga qaratamiz. Diqqatni ekranga qaratamiz. Dikkat ekranımızı qaratamız. Kelin kuyovlarimiz Azamat hamda Gulayim. Sizler üçün ajayip yana bir sovga bar. Qabarınız baram şığar, qabarınız yoğam şığar. Sizler üçün bir jaqsı muhabbat vaqiyası love story tayyarlangan. Özleriniztin qatnasuvingizda albetta qabarınız bar. Kelgen mehmonlarimizga sovga. Hamma mehmonlar dikkat ekranımızı qaratamız. Azamat hamda Gulayim. Muhabbat vaqiyası love story. Azamattın jorası şahsan özleri. Kelin kuyovlarimizga sovg'a sifatida muhabbat voqiyasi Azamat Gulayim baxtli bo'linglar deymiz. Baby this love I'll never let it die. Can't be touched by no one. I like to see him try.
Azamat, Gülayim. Gelgen mimarlarımızga gelin ki valisin önemet biz seni aldın. Merhamat, fotoğraf cikitlerimiz. Şakalık benen. Foto, sesiye ötküz bulayık. Azamat hem de Gülayim. Muhabbat vakiyasın. Gelgen mimarlarımızga önemet de. Al endi gelin ki valisine nöbette veriyemiz. Elbette foto, sesiyadan son. Merhamat, fotoğraf cikitler. Şakal astramız. Саламатлыйбыз. Рахмат айтабыз. Агайын туганларыбызга өз мөнәтташлыгыбызны билдиребез. Ал энди Азамат һәм ди Гүләйим, сезләр өчен таярланган аҗайып келенке валис өчен орыннар бар. Сол орынга турып алсак. Мархабат, келенкеләребез Азамат Гүләйим. Келенке валисне керек булган барча анҗамлар таен булган булса сезләр диккат ортага каратабыз. Azamat hem de Gülayim gelgen mimarlarımızga kelin kiyo valisin önemet edem. Merhamat, berşi mimarlar dikkatli ortağa karatamız. Şaslarımız vaxtlı olmalar. Praise Allah for sending me you, my love. You found your home, it's here with me, and I'm here with you. Now let me let you know, you've opened my heart. I was always thinking that love was wrong, but everything was changed when you came along. Oh, and there's a couple words I wanna say. For the rest of my life, I'll be with you. I'll stay by your side, honest and true, till the end of my time. I'll be loving you for the rest.
rest of my life. Through days and nights, I'll thank Allah for opening my eyes. Now and forever, I'll be there for you. I know it deep in my heart. I feel so blessed when I think of you. And I ask Allah to bless all we do. You're my wife and my friend and my strength, and I pray we're together in Jannah. Oh, now I found myself, I feel so strong. Yes, everything was changed when you came along. Oh, and there's a couple of words I wanna say. For the rest of my life, I'll be with you. I stay by your side, honest and true, till the end of my time. I'll be loving you for the rest of my life. Through days and nights, I'll thank Allah for opening my eyes. Now and forever, I'll be there for you. For the rest of my life, I'll be with you. I'll stay by your side, honest and true, till the end of my time. I'll be loving you for the rest of my life. Through days and nights, I'll thank Allah for opening my eyes. Now and forever, Azamat, Gülayim, bahtlı bolsun degenler kol şapalaklarda yamayım sizler. Azamat, Gülayim, bahtlı bolunlar deymiz. Jastarımızga bahtlı degenler katıra kol şapalaklarda yamayım. Rahmet, Azamat, Gülayim. Fotosessiyan seyli jumaklan bat deyip oylayman. Sebep jana hammesinlerimi sürüt kötüsü gelip atırptı. Son oşun seyli orlarımızga oturup alsanız. Bärşe mimallar, kalavuşlar, kelen kevlerimiz benim sürüt kötüsü ımkaniyatına iyesizler. 5-10 минут сөрет көтісіп алыңлар. Ондан соң дискотекамызды және де давам етіреміз. Светлер чағы жіберек, ілтімас. Светлер чағы жіберек. Мұна кішкентай қызымыз, атыңыз кім еді? Дана. Кім? Гүлдана. Гүлдана, жаңа сен ортаға шығып, жақсы тақымақ айтқаның үшін, әмде тойымызды қыздырғаның үшін, сізге келін кеулерімізді атын әжайып сауға. Саламат тілейміз, рахмет айтамыз. Ал енді әзім мейманлар, зығапа елі сауғалар бар ма? Подаркілер бар ма? Саламат дейміз, елі подаркілер бар екен. Бір подаркіні яқшы, бір подаркіні алайық. Енді былай қыламыз. Мына сауға, мына сауға. Ең шашы ұзын қызға. Ең шашы ұзын қызға. Қане, қыздар, жарсамыз. Ең шашы ұзын қызға. Қане қыздарымыз, о, мына қызымыз шықты. Ең шашы ұзын қызға. Сауға. Әділ болсын. Қане, қыздар, шығын ортаға. Ең шашы ұзын қызға. Кішкентай үлкен парқы жоқ, келін. Қыздар шығын, ең шашы ұзын қызға. Мына қыз қане артыңа қарап тұр, артыңа қарап тұр. Артыңа қарап кел. Ең шашы ұзын қызға. Және бармақ алушылар ортаға шығын. Шашы ұзын қыздарымыз шығын ортаға. Шашы ұзын қызам қалмады ма дедім я. О, мына қызымыз молодец. Келін қыздар, келін. Жарсаман деген қыздар ортаға. Мына қыздарымыз шықты. Артларыңызға қарап тұрып алың, артларыңызға. Келін, сізам келін, сізам келін. О, мына қызымыз. Қыздарымыздың бәрі. Мына қызымыз жеңімпаз болды ма деп ойлайман мен, иә? Мына қызымыз жеңімпаз болды ма деп ойлайман. Кішкентай қыздар, сіздер шаштарыңыз сүйреді өсірің. Құда қалесе ұсы қызымыздай болғаныңызда, Құда қалесе сіздерге де сауғалар тапсырамыз. Келістік пе? Орындарыңызға отырып алыңдар. Атыңыз кім? Шақсанем. Шақсанем кім боласыз семьяға? Гүләйімнің группасының қызы. Гүләйімнің группасының қызы. Шақсанемге қол шапалақлар болсын. Қызларымызға шаш өсіргеннің пайдасы. Ең шашы ұзын қызымызға, тойымызға қол шапалақлар болсын.
Şahsanemge kol çabalaklar bolsun. Eñ şaşı uzun kız nominasiyasında jeñimpaz boldu. Jene bir sovga berin. Jene bir sovga berin. Mana sovga. Jigitlerimizge, jigitlerimizge. Eñ şaş kelte. Eñ lisi inna dep koy. Oynap aytaman. Eñ boyu uzun jigitke. Toydagı eñ boyu uzun jigitke. Qane kelin. Toydagı eñ boyu uzun jigitke bir sovga. Oo, mana az gigantlar keledi az bunu. Menin aşuumdu keltirip keledi bari azır. Eñ boyu uzun. Boyuñuz neşe santimetr? 1.92. 1.92 adam aşuum keltirip. 1.92 deydi go. Sönem qatnasıp çıqsan ba? İsa. Kel, eñ boyu kişkanday degenim bar azır. Eñ boyu uzun jigit. Mana jig 1.92'den ötetigin bar ma? 1.92'den ötetigin bar ma? Ay sen ne ötetin joq çıqarau bar ma? Kane, neşe? 1.92 yok, bulmaydı. 1.92 bulu gerek. 1.93 bulu gerek, keminde. Atınız kim? Dauran. Dauran. En boyu uzun jigit nominasiyasının jeñimpazı kol çapalaklar bolsun Dauran'ga. Dauran'ga kol çapalaklar bolsun bul. Rahmet, ata anana rahmet aytam. Rahmet Dauran, salamat tilaymız. En soñğu sovga. Aga, kuşaklap oturayım bersiz, lıqa ba? En balası köp. Anağa. Eñ balası köp anağa. Eñ perzenti köp anağa. Anağa. Atağa emes anağa. Eñ perzenti köp anağa. Sizde törtöw bar ma? Törtöw bar eken. Jäne törtöwden köp bar ma? Törtöwden köp bar ma? Jetew? Ya. Ya, metrikalaryñ körsettirem men azır. Törtöw, eñ köp törtöw bolup turdu. Jäne bar ma jok pa analarımız? Atalarım kosulun yakşı atalar. En mamalar gemi papalar gemi bolu mümkün. Bar mı? 4 baladan köp bar mı? Mine bar. Kane neşew? Yak mine bar go dep neşew endi aytıñ neşew? Yak deydi. Jäne bar mı? Rас 4-өөдөн көп бар ма жок ба? Неşew апа неşe балаңыз бар? Неşew? 4-өө. 4-өөдөн көп бар ма жок ба? Kane neşew? Kel. Kelin o, kelin ortağa. Neşe perzentiñiz bar? Beşeu. Ha, Kudaydıñ bergenler kelin ortağa. Kelin. Beşeu bar ma? Atıñız kim? Asya. Asya'da 5 perzent bar eken. Başka bar ma jok pa odan köp? Bar ma jok pa? Beşeuden köp bar ma jok pa? Asya, sizge главный приз oyunşığımız. Kol çapalaklar dayamaymız Asya'ga. Rahmet. Kuda kalesi yendigi toylarga deyin köbeytseniz seni ala beres. So ekran oynata beremin baska toylarda da. Rahmet. Asiyaga kol çapalaklar bolsun. Rahmet aytamız. Barcha meymanlarımızga öz minnettarlığımızı bildiremiz. Al endi aziz meymanlar. Kelin kevlerimiz men esterlik üçin suratke tüsüp alıñlar. Kalgan jağında oyun zaq soz sohbetlerimizge nöbetti beremiz. Diskotekamız jäne de davam etiremiz. Marhamat. Приглашаем вас в центр нашего танцпола. Раздеваю до гламулую. Я раньше не видал ее аппаратуру. Она хочет пить, хочет маракую. А я хочу ее, если хочу, то буду. Каждый день праздник. Она говорит, что мой взгляд ее дразнит. Снова закипит в охуевшем экстазе. Я в ее полифол, я в подкате, но сзади. Wow. Каждый день делает мою кредо. Я убираю их ник звезд, сделав чистым небо. Все твои понты для нас уже давно не левел. Ты удивишься, но у нас все базарит них. Agonari nine problems. Но под всем этим огнем нет, я не плавлюсь. Ты такая нежная, но я для тебя кактус. Суки ожидают, что когда-то я расслаблюсь. Wake up in the morning feeling like
God must be really on my side. Got the baddest papa by my side. Cash make the power come alive. От коллектива ресторана Султан Сарай поздравляем наших молодоженов с днем бракосочетания. Alive. Your diamonds not looking alive. Dead. Finish your scraping is wild. Heard you be talking to 12, but I do not fuck with them guys. First time I see me, your bill. I thought it was gold in my eye. Yes. The coupe all red inside. Ooh. Duplex, shawty outside. Ooh. We not feeling your vibe. Yo, play that retire. Cause out here ain't true. Nah. Two door coupe, no roof. Spice on the back of my shoes. You got more money than who? Christian Dior on my boo. Dior, really? Gon' salute, salute. Drippin' and I got the juice. Drip. We with the Henny boost. Ooh. You're looking at the biggest groove. Ooh. I'm looking at the biggest boobs. Ooh. Looking at the biggest diamonds that yeah. I put up in my mama hula hoops. Boogers. You really out of style now. Handguns and the mags out. It's time for the bird take a bath now. Smoking cookie, bout to pass cookie. Out. Come to the knock, got the bags thank out. God, get it on my life. Лично близких друзей и подружек, лично Бахрам поздравляем. Ресторан Султан Сарай, погнали. Sen bit bitin bastar. Sen diz bitin zat var. Ешкім, ешкімге айтпа. Астар там это, а где твой план? Что все это заработало? Гонишься за модой, ты стер все баррикады. Мои тараканы не спят, не спят уже давно. А также от коллектива Академии лично Ерго поздравляю. С бракосочетанием наших молодых лично от Ерго. Погнали! Хотим по телевизору. Мало было нам, не хватило тизера. Расписанные планы на стикерах. Не презирай. Ризлы за маски. Ролан и блат сигарет. Суровые грызы, купили конфет. Забыли сантимент, приступили логик. В кармане только пять, на ход ноги. Мы с тобой не просто куча биологии. Мы с тобой довольны. Веки под свинцом, без остальных. Если удаляться, то помимо интернет. Сегодня хоз на камеру, что таня как. Дай на корп, алегрия, макарена. Que tu cuerpo pa' darle alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. Normalidad de pesca, doctora. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. Que tu cuerpo pa' darle alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. Normalidad de pesca, doctora. I'm bet pitin ta star. Evit pitin ba star. Sen diz pitin zat var. Eşkim Эшкинге айтпа, астар там это. А где твой план, что все это заработало? Гонишься за модой, ты стер все баррикады. Мои тараканы не спят, не спят уже давно. Ментум гетто марта обжег, я не больной. Отстань, ты не доживешь до утра даже. Всю грянь выкину здесь, пора уже. Нет, это бред, ведь ты под опекой демона. Неосознанно все делаешь, а где реагенты? И продолжаем наши танцы. От всех близких друзей и подружек нашего жениха лично Бахрам с наилучшими пожеланиями. Поздравляет наших молодых с бракосочетанием. Дорогие друзья, парни и девушки, специально для вас. Отрываемся по полной. Лично Бахрам.
а также от всего коллектива профессиональной студии Prime Cinema поздравляет наших молодых. Брака сочетанием специально для вас. Погнали! Погнали! И лично Расул с наилучшими пожеланиями поздравляет своего друга. С этим замечательным днем свадьбы, бракосочетанием лично от Расул. Пожеланиями поздравляю лично Искандер, наших молодых, бракосочетание. Искандер, веселее, погнали! Наши молодые лично от Искандер. И снова парни и девушки, специально для вас.
capoeira. Еще раз лично Искандер с наилучшими пожеланиями поздравляет наших молодых с бракосочетанием. Замечательным днем свадьбы. 3, 2, 1, let's go. Я также от всех самое наилучшее пожелание от Искандера специально для наших молодоженов. Искандер, погнали! Лично от Бахрам для наших молодых с бракосочетанием. Еще раз лично от Искандера, а также от коллектива Disney and Co. Лично от Расул. Султан Сарай, погнали!
shadow. Wanna jump up in my Lamborghini Gallardo. Maybe go to my place and just kick it like Tavo. And possibly bend you over. Look back and watch me smack that all on the floor. Smack that. Коллектив Disney Нукоса, лично от Расула. Специально для наших молодоженов. С бракосочетания. Больше веселья. Ағайлардың сұраулары бойынша, қанжылылардың сұраулары бойынша ұшамыз. Дайысы Замирдің сұраулары бойынша. Сұлу сәнісің осы бір бойдың, сен үшін құрдашам өп не болдым, өп не болды. Жоқ деме көріктім сүйіктім десем, қасыма келші жанынмау десем, сүйіктім десем. Марқамат азаматтың бәрші дайлардың атынан жүйошамыз марқамат және де бәрші қанжығалылардың атынан марқамат азаматтың бәрші дайлардың атынан жүйошамыз қанжығалылардың жаралары бойынша марқамат если ты хочешь сақина куплю сақина куплю Оңаша сөзім бар саған Сүйемін өзіңді құлақ салмаған Сен жұмаған Жолтыр көйле Жарасып үстіңі құдаша мұшты Жайғана сөйле Жаныңа барсам қалай кетеді Әдемі биле Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп Матыр көйле Жарасып үстіңі құдаша мұшты Жайғана сөйле Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған дейді
Marqamas jene de azamattyñ bärşe daylarynyñ atynan Timur ağamızdıñ soraları boyunça uşamız. Azamattyñ bärşe daylarynyñ atynan Marqamas jene de bärşe quyunlardıñ atynan uşamız soraları boyunça Timur ağamızdıñ atynan. С наилучшими пожеланиями. Специально для наших гостей, парни и девушки. Веселее, погнали! Султан Сарай! Shake that ass with me. Come on, girl, shake that ass.
ass on me. Shake that ass on me. We about to have a party. And I get more ass than a toilet seat. Shake that, shake. Don't let that fine girl pass you by. Shake. Just follow the beat. От всех друзей нашего жениха лично по храм с наилучшими пожеланиями. А также от всех друзей лично из Искандер. Лично Аббас с наилучшими пожеланиями поздравляет наших молодых. And that was it, I had to get Nate Dogg to sing some shit. Shake that ass for me, shake that ass for me. Come on girl, shake that ass for me, shake that ass for me. Oh girl, shake that ass for me, shake that ass for me. Come on girl, shake that ass for me, shake that ass for me. We about to have a party. Marhamat, her şey Taylar'ın adından soruları boyunca Kançıgalılar'ın adından yoşamız. Sulu sen isin, o sefer koydun. Sen için kırdaşam ödne buldum, ödne buldum. Çok teme körüktüm, süyüktüm desem. Kasımma gelçi, şanımma desem. Süyüktüm desem. Merhabat Azamat'ın her şey dayılarının adına Kancıkalılar'ın soruları boyunca görüşürüz. Sözümünün kıskası ya sibe lüblü. Если ты хочешь, сахина куплю, сахина куплю. Сегрос Синика в нашего Синика. Сегрос Синика в нашего Синика Азамата. Собственно, от племени Канжигала. Продолжаем наши танцы, дорогие друзья. Академия коллектива Ерконың соралары бойынша шамыз мақамат. Мақамат және бәрші Аннараларын соралары бойынша шамыз. Бәрші Анналардың соралары бойынша мақамат. Және де Академия коллектива Ерконың атынан шамыз мақамат. Веселее, погнали! Hey, DJ!
бәрші аңналардың соралары бойынша ашамыз. Бәрші жора жолдасыларың атама қаман Бақырамның соралары бойынша. Marhamat azamattın berşi dayılarının adına yaşamaz. Timur ağamızın soruları boyunca. Marhamat jenide Zamir'in soruları boyunca. Karizmi şefaslarımızda marhamat. Devreli kirak alın. Sazlı şokunları. Azamattın berşi dayılarının adına. Timur ağamızın soruları boyunca yaşamaz. Sazlı şokunları çalın. Keyfiyetini götürüp lezgini şokrak çalın. Keyfiyetini götürüp lezgini şokrak çalın. Aman aman oynalım, lezgi çalın oynalım. Aman aman oynalım, yeah. Lezgi çalın oynalım. Oynamadan kalmasın, devremizde oynalım. Tarnı bülbüldün seyretip, ey, oynamak anam oynatıp. Dairanı hem dümbürdetip, düşüp düşüp oynalım. Kayraklarını şakırdatıp, düşüp düşüp oynalım. Bakamat, Zamir'in adına yaşamız. Yine de Azamat'ın berşi dayıları. Timur ağamızın soruları başa, berşi kuyumlarının soruları başa yaşamız. Ömür Boydun soruları boyunca markama. Oynağalar dermanda, yey. Oynamağa dermanda. Lezgi küyü başkaça. Oynatar yüz yaş eçe. Lezgi küyü başkaça. Oynatar yüz yaş eçe. Markama, jene diye Disney'in okuz kolektivi Rasul'un soruları boyunca yaşamaz.
Tamam, sonra da dostlarımızda Dayısı Timur'dan soruları boyunca yusamız hani gel. Bakın bakın de Azamat'ın Dayısı Timur ağamızın soruları boyunca yusamız var. Bakın check it out, here we go, let me say it. Jacks on wax, make the DJs wanna play it. The front to the front, then the back to the back. Ben şey kuyulardım sonralara boyunca var, come on. Every single line on time, you admire. Şurası Rasul'dum sonralara boyunca. Here I am all the time, girl, you know me. I must admit, I'm the real brother. You look good, can't you see? Yine de basmanımızda Dayısı Timur'dan sorulara başlıyoruz. Azamat'ın Dayısı Timur'dan sorulara başlıyoruz. Русских поздравляет наших молодых. От Русника продолжаем. Диджей, Дарси, let's go. Ребят, дорогой Алишер сегодня поздравляет наших молодых. От Алишера специально для наших молодых. Shake your body, don't stop. От Алишера, погнали. My back, lick my pussy.
Ну а теперь лично Джамшит и Ильхам желают Расулу хорошего настроения. Расул лично поздравляет и от Джамшида, от Ильхама и лично от Алишера. Расул Кашай! Друзей, подружек, Расул и Бахрам с наилучшими пожеланиями. Веселее, погнали! Бахрам веселее! Также лично Шахрух поздравляет с наилучшими пожеланиями наших молодых с бракосочетания. Коллектив ресторан Сардо, Султан Сарай. Everybody hands up. Ресторан Султан Сарай поздравляет наших молодоженов с бракосочетанием. Hands up, everybody, hands up, hey, hands up, everybody, hands up. Everybody, hands up. Everybody,
Markomat және де Аши басы Зульфияның соралары бойынша ұшамыз. Аши басы Маркомат Зульфияның соралары бойынша. Давайте, друзья, больше позитива, больше веселья. Это ресторан «Султан Сарай». Заключительная композиция на сегодняшний вечер. Поздравляем наших молодых. Саламат лимыз, ойнағанай қоларын салмас, енді жігіт қызларына әлтімас қыламыз, ек қатырға тұр болайық. Орларымызға отырмаймыз, ек қатырға тұр боламыз. Келен көлеріміз Азамат әмде күләйім, ортамызға келеміз. Орларымызға отырмаймыз, ек қатырға тұр боламыз. Келен көлерімізді шығарып салу уақытлары жетіп келді. Мархамат, Азамат, Гүләйім, ортаға келіңдер. Ал енді әз мейманлар, тойымыз өз жұмағына жетпекте. Келін кеулеріміз Азамат әмде Гүләйім. Маған ілтимас етіп атырыпты менің атымнан бәрше келген мейманларына, өз ата-аналарына, жасылы көлілеріне, туған туысқанларына, жора жолдас құрбы құрдасларына өз мінетташтық сөздерін білдіріп атыр. Азамат әмде Гүләйім. Бізде өз кезегінде келген қонақлардың атынан, Султан Сарай рестораны администрациясы атынан, Prime Cinema фото видео студиясы жігітлер атынан, һәм де сол жерде Гүләйім келініміздің ағасы, өзіміздің кәсіптесіміз Ислам Сатуллаевтың шаңырағы атынан, һәм де шахсан өзімнің атынан сіздерге бақыт тілейміз. Гүләйім, шаңырағыңыз осы ресторанда кең жарық болуын, дастырханларыңыз осы тойға жайылған дастырхандай толы болуын тілеп қаламыз. Мейлі де кім кетер, жақса жақпаса, оларға қосылып жыласар едік. Біз бақытлы боламыз, Құдай қалесе, бақытлы болмасақ ұшырасар едік. Азамат, Гүләйім, бақытлы болыңдар дейміз. Жастарымыздың құрметіне ғажайып қол шапалақтар астында келін кеулерімізді өмір атлы үлкен гүзар жолға шығарып саламыз. Ұсынумен бүгінгі тойымызға жұмақ жасаймыз. Жақсы күн тойларда көріскенше, хош сау, саламат болыңдар дейміз.